Саламатсыздар ма? Бүгінгі тақырып 20 ғасырдың 40-80 жылдардағы әдебиет пен өнердің дамуы. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін ақын, жазушылар, мәдениет қайраткерлерінің әдебиет пен өнер саласына қосқан үлесі жайлы айтатын боламыз. Сонымен, екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі жылдар халық шаруашылығының дамыту кезеңі болды. Бұл жылдары қазақ әдебиеті мен өнері қарқынды дамыды. Қалам астынан шыққан туындылардың мазмұны сұрапыл соғыстың қасіреті мен кеңес халқының жемісті еңбегі көрсетілген. Қазақ әдебиетінің дамытуында орасан зор еңбек сіңірген тұлғалар Мұхтар Әуезов, Сәбит Мұқанов, Ғабит Мүсірепов тағы басқалар болды. Бұл кезде әдебиетшілердің шығармасы қатаң идеологиялық бақылаудан өтті. Соған қарамастан қазақ әдебиеті көркейе түсті. Қазақ әдебиетінде жазушылар еңбек адамын, бейбітшілік үшін күрескен, соғысқа қатысқан майдангер, тарих қайраткерлерін сомдаған шығармалар жазды. 1949 жылы Мәскеу қаласында қазақ әдебиетінің 10 күндігі өтті. Сол жылы Мұхтар Әуезов Абай романы үшін Сталиндік сыйлығы иеленді. Еңбек адамы бейнесіндегі шығармалар қатарында Сәбит Мұқановтың Сырдария романы, Ғабиден Мұстафиннің Миллионер шығармасы жарық көрді. 1951-1956 жылы КСРО халықтарының 20 тілінде жарық көрген 16 шетел тілінде шыққан кітаптар қазақ тіліне аударылды. Қазақстанның кеңестік әдебиетін бүкіл одақтың оқырманы көп ұлтты ретінде таныды. 50 жылдары Қазақстанда 150-ден астам кітап жарық көрді. Соғыстан кейінгі алғашқы 10 жылдықта соғыс пен тыл еңбегі жайлы батырлар өзінің өмірлік жолы жайлы естеліктер жазды. Мысалы, Бауыржан Момышұлы «Артымызда Мәскеу», генерал Панфилов «Біздің отбасы» туындылары тақырыбында шығарма жазды. Ол шығарма әлемнің бірнеше тілдеріне аударылды. Әбдіжәміл Нұрпейісовтің «Арал балықшылары өмірі» жайлы «Қан мен тер» трилогиясы жазылды. Трилогия 1974 жылы КСРО-ның мемлекеттік сыйлығына иеленді. 1961 жылы сәуірде «Комсомольская правда» газетінде Юрий Гагариннің ғарышқа ұшуы құрметіне арналған Олжас Сүлейменовтің «Адамға табын, жер енді» өлеңі жарияланды. Ал 1970 жылдары автордың Азия кітабы шықты. Онда КСРО өмірінің шындығы жазылған болатын. Кітап сынға ұшырап, орталық комитеттің бақылаушысы Сусловтың орыстарға қарсы ұлтшылдық бағытында жазылған деп айыптауы тағылды. Кітап кітапханалардан алынып тасталды. Авторды қазақстандық басшылар қудалаудан араша алып қалды. 1949 жылы 19 қазанда Қазақстанның орталық комитеті республиканың театр өнерінің ары қарай дамытудың жағдайы мен міндеттері туралы қаулысы өнер адамының алдына үлкен міндеттер қойды. 1949 жылы Абай романы бойынша спектакль қойылды. Рөлдерді ойнаған Қуанышбаев пен Өмірзақова Сталиндік сыйлық иеленді. Опера өнерінің дамуына КСРО халық әртісі Сталиндік сыйлық иегері Күләш Бәйсейітова үлес қосты. 1951 жылы кеңестік Қазақстанда хроникалық фильмдер шығару жұмысы басталды. 1959 жылы Шабандоз қыз, Біздің сүйікті дәрігер және тағы басқа фильмдер қазақ киносының алтын қорына енді. Сәтті шыққан кинолардың бірі Менің атым Қожа, Алдар Көсе, Тақиялы періште фильмдері де болды. Қазақстанның халық суретшісі Әбілхан Қастеев, Қалмықов, Телжановтар қызықты туындылар салды. Туындылары Мәскеуде көрсетілді. Республиканың мәдениет ағартушылық мекемелері, олар кітапханалар, клубтар, мұражайлар маңызды рөл атқарды. Олар тың игерілген аудандарда орналастырылды. Газеттер мен радиоларда қазақ, орыс, ұйғыр тілдерінде мәліметтер таратты. 1958-1959 жылдары теледидар дами түсті. Теледидар орталықтары Алматы, Қарағанды, Өскемен және облыс орталықтарында жұмыс істеді.
Қорыта айтқанда, Қазақстан әдебиетінің және ұлттық өнері КСРО халықтарының көркем мәдениетінде лайықты орынға ие болды.